Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Силвер. Бүгін біз, мінекей, Drive and Parking ойын ойнайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Кеттік. My niggas stack their money just to spend it. 'Cause when you die, you cannot take it. Мінекей, достар, бастадық. Мінекей, енді біз келесі кезеңге өтуіміз керек. Опа, мінекей, тұрдық, 20 доллар. Ал кеттік. Жаймен, жаймен сөйтіп жинап, міне, өте алмай қалдық, біреу тастап кеттік. Ал, опа, тұрдық, мінекей. Әдемілеп тұрдық. Ал, мінекей. Мен осы тұрғанда үшінші кезеңдемін, достар. Бұған шейін екі рет ойнадым, тек қана. Бұл қиындау болады екен енді, тез тез жүреді екен. Ой, дұрысталмаған себептен полиция. Мінекей, достар, қайтадан бастадық. Опа, мінекей, тұрдық. Міне, біз ана 140, соны бітіруіміз керек. Блин, достар, қайтадан бастаймыз, міне, барлығын. Оп, ай, жоқ, басталмай жатыр, озылып қалдық, міне, анаған түйісіп қалдық біз шамасы. Кеттік, ал. Иә, өткізді. Опа, тағы да өттік, тағы да өттік. Ай, өте алмай қалдық, достар. Мінекей, мистер Биннің машинасы бар мұнда, қызығы. Опа, жоқ, кішкене қалды, достар. Мінекей, өте алмай қалдық. Кеттік, тағы да ойнаймыз. Өттік, мінекей, достар. Дұрыс не істемесек те, кішкене қателессек те, 20 доллар берді. Міне, 40 доллар осы тұрғанда. Опа, о, 40 доллар тағы да. Мінекей, тағы да. Оп, а, 20 жиырма. Ой, жоқ, достар, бұл болмай қалды. Мінекей, қайтадан ойнаймыз, қазір бастаймыз. Бұл өтуіміз керек осыдан міндетті түрде. Кеттік. Міне, мистер Беннің машиналары тұр, достар, көріп отырсаңыздар. Мистер Бен көретіндер де бар, көрмейтіндер де бар. Бойынша көп көрмесем де, білемін бірақ мистер Бен. Бүйтіп тағы да өте алмадық, кішкене қала беріп тұр просто. Опа, а, міне, 20 доллар. Кішкене қалды, бірақ сонда да қабылдады. Ай, жоқ, достар, тағы да ұтылып қалдық. Опа, осыда. Ту, жоқ, ананың несіне шығып кетпеуім керек қой мен. Достар, басып алыңыздар, іш пыспайды, қызықты ойын. Ойнап, ойнап үйреніп кетесіздер, қолдарыңыз үйреніп кетеді бастағаннан ақ. Мен бірден баса салсам, мен екі не өшіріп тастадым. Міне, арғы жаққа тағы өтіп кеттім, достар. Міне, кеттік, жалғастырайық тағы да. Опа, уф, қабылдады. Опа, тағы да. Енді шамалы біраз бар әлі. Уф, қабылдады. О, тағы да. Енді ұтылып қалмауымыз керек, достар, біз. Опа. Өткізді, достар, уф. Уф, өткізді тағы да. Ай, тағы да өткізбей қала ма деп едім. О, тағы да. Е, кішкене қалды, достар, енді ұтылып қалсақ. Уф, достар, міне, ұттық. Міне, бір үшінші кезеңнен өттік, мінекей. 200-ден жинадық, ё-моё. Ал, стоп дейік. А, міне, осы машина түсті бізге, керемет, достар. Клаймды басамыз. А, мінекей, достар, міне, машинамыздың үстінен басамыз. Міне, и орнына қоямыз, міне. Бізде төрт түрлі машина болды, достар. Енді тағы да ойнаймыз, мінекей. Бір енді бір не көтереміз, сонымен болды. Короче, достар, андай сызық тұрған жерлерге не түспеулеріңіз керек. Сары сызықтар тұрған не, тек осындай бос орындарға қоясыздар машинаны. Міне, осы уровеньді көтеріп тастайық. О, ай, достар, ай. Өте алмай қалдық. Ой, жоқ, басталмай тұр. Қолым тиіп кетті абайсызда. Ал, кеттік, осы жолы өтеміз. Блин. Неге, достар, қайтадан бастаймыз. Опа, міне, 40 доллар. Жаман емес. Оп, ой, тур. Тек мұнда жылдамдау, достар, тек тезірек басып үлгерулеріңіз керек. Ой, мен тез басам деп қатты басып қойған сияқтымын. Ал енді бұл жолы асықпай, асығатын жерінде асығып тез ойнауымыз керек. Той бір. Тағы да ма, иә. Короче, біздің осыны ұтуымыз керек. О, мінекей, мына машина мықты. Үлкендеу екен алдыңғысына қараған кезде. Ту, бұл жолы қатты қателесіп кеттік. Мінекей достар, қайтадан бастадық. Опа, 20 доллар. Қазір тағы да бір тауып алайық. Жүрсін. 20 доллар берді. Мінекей тағы да келе жатыр, келе жатыр. Опа, о, берді тағы да. Ей, жоқ, уф. Мінекей келе жатыр, келе жатыр. Опа, тұрдық. Оп, оп, а, тұрдық. Достар. Мінекей 100 доллар болды. Біз менің ойымша 200-ге апаруымыз керек. А, 250-ге. А, 160-қа келдік, достар. Қадал қалдық міне. Короче, міне достар, жалғастырып жатыр. Опа, міне 40 доллар 200. Енді кішкене қалды. Оп. Ой, жоқ, 200-ден 50, 250-ге апару керек екен, мен айтқанымдай. Оп, ай, жоқ. Короче, мінекей, келе жатыр. Жоқ, жетпей қалдық. Тағы да. Достар, соңғы рет осы ойынды байқайын енді. Содан кейін видеоны тоқтата салайын. Осы ойынды ұтуым керек міндетті түрде демек. Опа. Жаман емес. Опа. Ай, достар. А, келдік. О, міне тағы да. Уф, анам бермегенде біз кететін едік. Міне мынаны да берді. Ай, біттік. Сонымен сау болыңыздар, достар. Келесі кездескенше видеоға лайк басып, арнаға жазылып кетіңіздер. Міндетті түрде.